Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің аңдатпасына назар аударыңыздар. Балқаш қаласында 3 жастағы бала 2 айдан бері жұқпалы аурулар ауруханасында жатыр. Дені сап-сау бүлдіршін мұнда амалсыздан паналауда. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының жаңа басшысы әр гектардан 14 центнерден бидай алуға уәде етті. Күні кеше ғана тағайындалған Юржан Бекхожин астық жинау науқанын алдында облыстық әкімдікте есеп берді. Бүгін қарағандылықтар олимпиада ойындарының қола жүлдегері Эльмира Сыздықоваға құрмет көрсетті. Сарыарқаның аруы күрес түрлерінен қазақ қыздарының олимпиададағы алғашқы медалін қоржынға салған болатын. Балқаш қаласында 3 жастағы бала 2 айдан бері жұқпалы аурулар ауруханасында жатыр. Дені сап-сау бүлдіршін мұнда амалсыздан паналауда. Өйткені тастап кеткен анасы әлі іздестіріліп жатқан көрінеді. Нияздың әкесі осы уақыт аралығында емханаға бірақ рет төбе көрсеткен. Баланы алып кетуге уәде еткен жақыны со бойы қайта оралмапты. 3 жастағы Нияз үшін Балқаш қаласының жұқпалы аурулар ауруханасы туған үйіне айналды. Өйткені бүлдіршін емхана төсегін 2 айдан бері паналап келеді екен. Кешқұрым Балқаш қаласындағы көшелердің бірінде Нияздың жалғыз тұрғанын көрген адам полиция бөліміне хабар береді. Ал алып кетуді уәде еткен баланың әкесі со бойы қайта келмеді, дейді ақ халаттылар. Приходил папа, потому что... Акесі келді, кешірім сұрап, баланы алып кетуге уәде берген. Қуандық, үміттендік, бірақ әлі күнге дейін жақындарынан хабар болған емес. Құжаттары болмаған соң баланы бермедік, дейді дәрігерлер. Ал акесінің сөзінше отбасының өзі Сарышағанда тұратын көрінеді. Қазір Нияздың ісі бойынша Ақтоғай ауданынан қорғаншылық және қамқоршылық бөлімі айналысып жатыр. Мамандар айтқандай, без бүйрек ана баласын осымен екінші рет далада қалдырған. Тәрбиелейміз, нетеміз деп сондай ниет білдірген. А қазір на данный момент қазір ондай айта алмаймын, неге айтатынын аламын деп ондай бізге заявление түсіріп нетіп жүрген жоқ, потому что балаға мысалы шасы балаға доступна ғой, ол жерге больницаға оны жолықтырмауы мүмкін, но бірақ жаңағындай тәрбиелейміз, нетеміз, аламыз деп бала жоғалып кеткен емес, видимо олар специально умышленно таса кетті баланы. Мамандар бұл жолы ана өз құқығынан айырылады деп отыр. Ал Ниязды жақында өзінің жақын алып кететін болыпты. Мейрамгүл Салқынбаева, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда Шығыс Қазақстан облысында үстісі жоғалып кеткен ана мен баласы іздестірілуде. Мөлдір Әбішева мен Әлянуар Нүктенов Зайсан қаласында шілденің 20-сы күні үшті-күйлі жоғалған. Жақындарының сөзінше жоғалып кеткендер бұрын Қарағандыда тұрған. Зайсан қаласына отбасымен бірге барған анасы мен баласы ұрыстың нәтижесінде жоғалу мүмкін деген ақпар бар. Полиция қызметкерлерінің айтуынша, Мөлдір баласын үйден алып кеткен. Әйелдің жасы 30-да, бойы 160-165 сантиметр, шашы қара. Мөлдір қызыл түсті халат пен сары түсті аяқ киімде болған. 4 жастағы бүлдіршін мен әйелді көрген адамдар Михайловка аудандық полиция бөліміне хабарласа алады, немесе экранда көрсетілген телефон нөмірлері бойынша қоңырау шалыңыздар. Ал Қарағандыда белгісіз біреулер дүкенге шабуыл жасап, сатушыны аяусыз ұрған. Зардап шеккен әйелдің денесінде сау тамтығы қалмапты. Ажалдан аман қалған жәбірленуші бүгінде емханада жатыр. Оқиға түн жарымда болыпты. Ашы суға тойып алған еркек пен әйел дүкенге арақ алу үшін келеді. Бірақ алкогольді ішімдікті сатудан бас тартқан сатушының басы бәлеге қалады. Дүкен ішіне кіріп алған екі күдікті ойларына келген істеген. Әйелді ұрып қана қоймай, зорлаған да көрінеді. Кейін пәтерлеріне алып кеткен ерлі зайыпты тартқан темекілерін денесіне басқан. Қашып үлгерген жәбірленуші полиция бөліміне жүгінеді. Ал дүкеннен жоғалған, ұрланған зат жоқ. Қазір осы іске қатысы бар деген қос күдікті тергеу изоляторына қамалыпты. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Данным департамента внутренних дел большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. С
Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының жаңа басшысы әр гектардан 14 центнерден бидай алуға уәде етті. Күні кеше ғана тағайындалған Юржан Бекхожин астық жинау науқанын алдында облыстық әкімдікте есеп берді. Шенеунік биыл аймағымызда бұрын соңды болмаған мол өнім болатындығын айтады. Алайда Нұрмұхамбет Әбдібеков баяндамашының жоспарына сеніңкіремейтіндігін білдірді. Облыс әкімінің алдында есеп берген жаңадан тағайындалған басқарма жетекшісі 1 гектар егіс алқабынан 14 центнерге дейін бидай жинауға болатындығын айтты. Осыған дейін астық жинаудағы ең жоғары көрсеткіш 1979 жылы гектарынан 13 центнер және 2013 жылы 12,6 центнер болған. Ал қалған жылдары астықтың орташа көлемі 8 центнерден аспаған. Юржан Асанұлының сөзінше күтіліп отырған өнім көлемі ауыл шаруашылық құрылымдарын тұқыммен қамтамасыз етуге және кредит бойынша қарыздарды өтеуге мүмкін. Бүгінгі күнде Абай, Жанарқа, Нұра, Асакаровка аудандарының шаруалары астықты жинауға кірісті. 22 тамыз күнге дейінгі ақпарат бойынша 10100 гектар бидай жиналып, 8,6 центнер өнім үгітілді. Орташа астық көлемі гектарына 10,2 центнер. Нұрмұхамбет Әбдібеков шенеуніктің баяндамасындағы көрсеткіштерге сеніңкіремейтіндігін білдірді. Облыс әкімі ауыл шаруашылық министрлігінде ұяттан қызарып, ақталып жатпау үшін барлық сандарды қайта тексеріп шығуды тапсырды. Картоп өнімі де өткен жылғы көрсеткіштен 5000 тоннаға артық болады деп күтілуде. Биыл 192000 тонна картоп жиналады деп жоспарланып отыр. Жаңа астықтан бидай және картоп тұқымдарын келесі маусымға дайындауды тапсырамын. Бұның бәрі жылда атқарылатын шаралар. Нан дайындайтын мекемелерге бидай өнімін қабылдау және сақтау орындары жөнге келтіруге көмектесу керек. Астық жинау қыркүйек айында басталады. Аймақ басшысы 25 қыркүйекке дейін науқанды аяқтауды тапсырды. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Балабақша кезегі бүгінде барлық қарағандылықтар үшін өзекті мәселеге айналды. Мектепке дейінгі білім беру мекемелерін жетіспеушілігі ата-аналарды түрлі заңбұзушылықтарға да итермелейді. Балабақшаға бүлдіршіндерді қабылдау үдерісінің заңдылығы мен кезекке сай болуын прокурорлар қадағалауға алды. Құзырлы орган қызметкерлері қолжетімді мектепке дейінгі білім апталығы аясында қаламыздағы балабақшаларға тексеріс жүргізуде. Балақай балабақшасы оңтүстік шығыстағы Гүлдер 1, Гүлдер 2 мөлтек аудандарына ортақ жалғыз мектепке дейінгі білім беру мекемесі. Сол себепті аталмыш балабақшаға деген сұраныс өте үлкен. Қабылдау кезегі де ұзын сонар. Мұнда бүлдіршіндер үш тілді қатармен келеді. 320 орынға арналған мекемені мамыр айында 120 түлек аяқтаған. Балабақша директоры маусым айының 1-ші жұлдызынан бастап бос орындарға жаңа тәрбиеленушілерді қабылдағандарын айтады. С 1 июня детский сад зачислен 70. Бірінші маусымнан бастап біздің балабақша 2013 жылы туылған 75 бүлдіршінді, 2012 жылы туылған 60 бүлдіршінді қабылдады. Балалар медициналық тексерілуден өтіп, білім беру және тәрбие үдерісіне қатысуда. Қол жетімді мектепке дейінгі білім акциясы бір апта бойына ғана жалғасады. Дегенмен қысқа мерзім аралығында прокурорлар бірнеше балабақшаны аралап шықты. Тексеріс қорытындысын шығаруға әзірге ерте дейді мамандар. Құзырлы мекеме өкілдері бақылау барысында бүлдіршіндердің балабақшаға қабылдану кезегінің қатаң сақталуына басты назар аударды. Бұдан бөлек балалардың күнделікті тамақтануы білім бағдарламасы мен тұрмысы да тексерілді. Бұл балаларды балабақшаға орналастыру, кезекке тұру кезіндегі мәселелердің алдын алу бәрі айқын, ашық түрде болу үшін осындай проекті жүзеге асырылып жатыр. Тексеріс әлі жалғасуда, тексерістің нәтижесі сосын белгілі болғанда қажет болса қосымша хабарлаймыз. Қаламыздың кез келген тұрғыны прокуратура қызметкерлерімен бірге балабақшалар тексеріп, олқылықтарды анықтауға қатыса алады. Бұдан бөлек мектепке дейінгі білім беру мекемелеріндегі заңбұзушылықтар жөнінде білсеңіз, экранда көрсетілген сенім телефондары бойынша хабарласып, құзырлы орган мамандарын ақпараттандыруға болады. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Майқұдықтағы Балақажы мештіде әлеуметтік жағдайы төмен отбасы балаларының жана оқу жылын жақсы көңіл күйде бастауына үлес қосуда. Мектепке жол қайырымдылық акциясы аясында мешіт ұжымы 120 оқушыға мектепке қажетті құрал жабдықтарын сыйға тартты. Бұдан бөлек демеушілерден түскен қаражатқа 25 балаға мектеп киімі мен аяқ киім сатып әперді. Сатыбалды Исаковтың екі немересі осыдан 5 жыл бұрын ата-аналарынан жетім қалған. Содан бері Дилназ бен Захия атасы мен әжесінің бауырында. Зейнеткер мешіт әкімшілігі жыл сайын немерелерін оқу құралдарымен қамтамасыз етуге көмектесіп келе жатқандығын айтады. Қыздар жазғы каникулдарда мешіт медресесінде тәлім тәрбие алып, бос уақыттарын тиімді өткізетін көрінеді. Соның нәтижесінде мектеп оқушылары Құран аяттары мен сүрелерінің бірнешеуін жатқа оқитын жағдайға жетті. Мені бүгін жыл сайын келетін, бүгін қуанышты күн, мектепке жол, сол балағасының мешітінің қаста келіп көрдік. Мен немерелерім 5 жыл риза, әке жоқ, шеше жоқ, бірақ Алла бар дейді. Жыл сайын осында оқиды өздері. Биыл мектепке жол акциясы аясында Бала Қажы мешітінің ұжымы 70 отбасыға көмек көрсетті. 120 оқушыны құрал жабдықтары салынған мектеп сөмкесімен қамтамасыз етсе, 25 балаға бастан аяқ мектеп киімін әперген. Мешіт қызметкерлері оқушылардың үйлеріне арнайы барып, киім мен аяқ киім өлшемдерін алып, арнайы тапсырыс бойынша тіктірткендерін айтады. Айта кетерлігі, сауабы мол қайырымдылық шарасы демеушілердің қолдауымен жүзеге асып отыр. Бала Қажы мешіті бізді жыл сайын беретін мектепіне акция білесіздер. Жыл сайын Қазақстан мұсылман діни басқармасының тапсырма мен бүкіл мешіттерға шамас келгенше жағдай төмен адамдарға бала шағасы көп бала семьяға сондай көмектесіп отырамыз. Соған байланысты бүгін Бала Қажы мешіті осы бастап біраз семьяларға сондай Аллаға шүкір көмегімізді тигізіп жатырмыз. Ол Алла тағаланың берген үлкен сауап. Шариғат негізі үлкенді отбасының көп болған семьяны көмектесу бұл үлкен сауапқа жатады. Сол үшін бүгінгі істеген ізгілік амалдарымызды Алла тағала қабыл етсін. Бала Қажы мешіті қайырымдылық шарасын алғаш ұйымдастырып отырған жоқ. Әр мерекеде сонымен қатар Рамазан айында мұнда көптеген акциялар өтіп тұрады. Мектеп оқушыларынан бөлек мұнда қарияларға, көп балалы отбасылар мен мүгедектерге де көмек көрсетіледі. Көмекке мұқтаж кез келген жанға мешіт әкімшілігіне келіп, қажеттілігін баяндап, өтініш жазуына болады. Мейрамгүл Салқынбаева, Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал бүгін қарағандылықтар олимпиада ойындарының қола жүлдегері Эльмира Сыздықоваға құрмет көрсетті. Сарыарқаның аруы күрес түрлерінен қазақ қыздарының олимпиададағы алғашқы медалін қоржынға салған болатын. Балуан 69 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсетті. Жерлесіміз 4 жылдықтың басты додасындағы қиындықтар мен қызықты сәттер жайында арнайы ұйымдастырылған баспасөз жиынында тілшілермен бөлісті. Бүгін қаламыздың орталық көшесімен мына сары кабриолет бастаған темір тұлпарлардың шеруі болып өтті. Бұған себепкер Рио қаласында өткен олимпиада ойындарының қола жүлдегері Эльмира Сыздықова көш басында. Сарыарқаның аруы жерлестер ұйымдастырған қошеметке қуанышты екендігін жасырмады. Эльмира Сыздықованың жасы 22-де. Жастығына қарамастан Эльмира әйелдер күресінен халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Азия және халықаралық чемпионаттардың бірінші дүркін жүлдегері. Енді бұл жетістіктерінің қатарына олимпиада ойындарының қола жүлдесі қосылды. 18 тамыз күні Рио-де-Жанейро қаласында Эльмира шешуші белдесуде египеттік Эннас Мустафамен күш сынасты. Тартысқа толы бәсекеде қарсыласынан жеңісті жұлып алған жерлесіміз ел қоржынына 12-ші жүлдені салды. Ну и надо заметить и первого. Маған бұл жетістікке қол жеткізуіме қолдау көрсеткен барлық бапкерлеріме алғыс білдірем. Біздің аймағымызда әйелдер күресін дамытуға бар күшімізді салуымыз керек. Спорттың бұл түріне жастар келсе бәсекелестік болады, ал бәсекелестік артқан жерде сапа мен көрсеткіште болады. Риоға сапары жөнінде сөз қозғаған Эльмира бойында толқу болғандығын жасырмады. Белдесу барысында жіберген қателіктерін де айтты. Олимпиаданың ұйымдастырушылар тарапынан да олқылықтар орын алғандығын да сөз етті. Соңғы 2 жылда аллергиядан берекесі кетіп жүргендіктен Эльмира мен оның бапкерлері ас мәзіріне ерекше абайлықпен қараған көрінеді. Олимпиада ойындарының қола жүлдесіне қол жеткізу үшін қарағандылық ару бар күш-жігері мен талай тер төккендігін айтады. Ал Риодағы допинг мәселелері жөнінде балуанның бапкері Владислав Сутормин баяндады. Спортсменов лично она особо не касается, хотя
Допингка тексеру жұмыстары ауқымды түрде жүргізілді. Мәселен, Елмираны таңғы 7-де ұйқыдан тұра салысымен сараптама тапсыруға алып кетті. Кей спортшыларды дайындық үстінде күн-түнге қарамастан сараптама тапсыруға жұлқылап жатты. Әрине, әлемде допинг мәселесі өршіп тұр. Бұл күнде спорт та саясатқа айналып кетті. 31-ші жазғы олимпиада ойындарында 100-ден астам спортшы еліміздің намысын қорғады. Олардың қатарында 11 қарағандылық медаль үшін таласқа түсті. Мамандар аймағымызда спорт саласының қарқыны тежелмегендігін айтады. Жерлестеріміздің осындай жарқын жеңістері өскелең ұрпақтың бойында спортқа деген құштарлықты оятады. Уважаемые земляки, разрешите... Аймақ басшысы мен тұрғындардың атынан барша қазақстандықтарды спортшыларымыздың жеңісімен құттықтаймын. Елмираның жүлдесі облысымыздың ғана емес, еліміздің күрес тарихына алтын әріптермен жазылатын болады. Бұл жерде бапкерлер құрамының да еңбегін ерекше атап өткен жөн. Біздің олимпиадашыларымыздың жоғарғы көрсеткіштері аймағымызда спорттың қарқынды түрде дамуына ықпал етеді. Елмира Сыздықова алдағы жақын болашағына жоспар құрып та үлгеріпті. Алда жаңа белестермен кезекте белдесулер. Елмира Токио қаласында өтетін келесі 4 жылдықтың додасына дайындығымды бастаймын деп отыр. Баспасөз отырысының соңында спортшының жанкүйерлері олимпиада ойындарының жүлдегерімен естелік суретке түсіп, қолтаңбалы мүмкіндігіне ие болды. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.